Армысыздар эфирде әлеует бағдарламасы жаңалықтар легімен Маншук Мақсұтқызы. Өткен жылы республикалық бюджетке түсетін түсімдер жоспары 5 триллион 272,14 миллиард теңгеге атқарылды. Үкіметтің есебіне сәйкес, кірістер 2012 жылмен салыстырғанда 7,18%-ға өсті. Бұл туралы қаржы министрі Бақыт Сұлтанов мәлімдеді. Оның айтуынша, 2013 жылға арналған республикалық бюджет шығыстары 5 триллион 990,15 миллиард теңгені құрайды. 2012 жылмен салыстырғанда оның өсімі 194,18 миллиард теңге. Республикалық бюджет шығыстарының құрылымында негізгі үлесті әлеуметтік шығыстар алып отыр. Салаға 2 триллион 336,14 миллиард теңге бөлінді. Оның 1239,19 миллиард теңгесі зейнетақылар мен жәрдемақыларды құрайды. Дегенмен бюджет қаржысының 42,19 миллиард теңгесі пайдаланылмай қалған. Қашағандағы мұнай өндірісінің шығынын толтыру мақсатында мұнай және газ министрлігі өзге кен орындарында өндіріс көлемін арттырудың қосымша көздерін қарастыруда. Бұл туралы Қазақстан Республикасы экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Ерболат Досаев мәлімдеді. Қашаған жобасынан бюджетке түсім қарастырылмаған, себебі оның барлық кірісі тікелей ұлттық қорға бағытталады. 2015 жылы республиканың әлеуметтік экономикалық даму болжамы аясында 2 миллион 400 мың тонна көлемінде мұнай өндіру жалпы ішкі өнім өсіміне әсер етеді. Осы ретте министр мұнай және газ министрлігі Қазмұнайгаз ұлттық компаниясымен бірлесіп өзге де кен орындарындағы өндіріс көлемін арттырудың қосымша көздерін қарастыруда. Бұл қашағанда туындаған мәселелер салдарынан өндіріс көлемі шығындарының орнын толтыру мақсатында жасалуда деп тоқтырды ол. Жезқазған кен орнындағы геологиялық барлау жұмыстарына 25,1 миллиард теңге бөлінеді. Бұл туралы Қазақмыс корпорациясының бас директоры Бақтияр Қырықпышев хабарлады. Оның айтуынша жоспарды іске асыру өңірдің минералдық шикізат базасын кеңейтеді. Жезқазған кен орны аумағындағы геологиялық барлау іздестіру жұмыстары жаңа учаскелерде жүргізіледі. Ол ауқымды геологиялық барлау жұмыстарын жүргізуге жалғыз компанияның күші жетпейтінін және бұл ресурстарды шығындайтын ұзақ процесс екендігін атап өтті. Бұл бағыттағы жұмыстардың бір бөлігін мемлекет өз мойнына алады. Әлеуеті кендер анықталған және олардың қорлары расталған жағдайда кен өндіру бойынша келісім шарттар қолданыстағы тәртіпке сәйкес жүргізіледі. Қазақмыстың мол тәжірибесіне қарамастан жаңа кен ошақтары анықталған жағдайда оларды басқа компаниялар игеруі әбден мүмкін деді ол. Дүниежүзілік банк Қазақстанда энергия үнемдеу бойынша жобаларды жүзеге асыруға қаржылай қолдау көрсетеді. Бұл туралы Қазақстан Республикасы индустрия және жаңа технологиялар министрінің бірінші орынбасары Альберт Рау мәлімдеді. Оның айтуынша, индустрияландырудың алғашқы 5 жылдығында мемлекет басшысы жалпы ішкі өнімнің энергия сыйымдылығын 10%-ға азайтуды тапсырды. Нақты Қазақстанда энергия сыйымдылығы 13,15%-ға төмендеді. Энергияны үнемдеу және тиімділікті арттыру туралы заң қабылданды деп бас айтты ол. Бұдан өзге 2014 жылдан бастап еліміздің ірі энергия тұтынушыларының мемлекеттік энергетикалық тізілімі жұмыс жасайды. Ол бойынша жылына 1,15 мыңнан астам тонна шартты отын шығындайды. Алматыда Еуразиялық экономикалық одақтың қаржы орталығын құру елдегі банк қызметтері мен сақтандыру сапасын жақсартады. Бұл туралы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің ректоры Серік Пірәлиев мәлімдеді. Қаржы орталығын құру несиелеуге қолжетімділікті арттыра түседі. Ол Алматыда орналасқандықтан мұнда үлкен қаражат топтасады. Бұл жалпы Қазақстанда ақша нарығын дамытуға сеп болады деп есептейді сарапшы. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы. Біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын 24kz сайтынан және барлық әлеуметтік желілерден оқи аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.